Ахмоланың ресми жариялануына тура бір ай қалғанда, ономастикалық комиссия қала көшелерін қазақландыру бойынша отырыс өткізді. Нәтижесінде бірден 24 көшенің атауы ауыстырылды. Мысалға Ленин көшесіне Абайдың есімі берілді. Карл Маркс, Кенесары, Авдеев, Уәлиханов, делегация Сарыарқа болып өзгерді. Бір айдың ішінде облыс орталығы болған шағын қаланың келбеті қазақ тарихындағы таңдаулы тұлғалардың есімімен ерекшеленді. Жаңа астананың алғышарты осылай қалыптасты.